Көше бойындағы шамдар ұрланды. Астанадағы Құсмұрын Тарбағатай көшелерінің қиылысындағы алаңды жарықтандыратын фонарлар қолды болған. Сарыарқа аудандық полиция қызметкерлері жедел іздестіру шараларының барысында 23 және 29 жастағы Ақмола облысының екі тұрғынын қолға түсірді. Тергеу барысында анықталғаны, бұл екеуі осы алаң аумағында көріктендіру жұмыстарын атқарған. Қазіргі уақытқа дейін полицейлер түрлі түсті металдарды қабылдайтын орынға тапсырылған 47 фонарды тәркіледі. Күдіктілер жалпы сомасы 1 миллион теңгеге жуық 50 жарықтандыру құрылғысын ұрлаған.